Биыл 5 айда отандық машина жасау өндірісінің көлемі 12% артып, 71,5 миллиард теңгеге жетті. Бұған жоғарғы сұраныс пен жеңілдетілген көлік несиесі бағдарламасы әсер еткен. Сондай-ақ экспорттық нарықтардың ашылуы да сеп болды. Мәселен, былтыр 1,5 мыңнан астам көлік шетелге жөнелтілді. Бүгін үкімет үйінде өткен брифингте сала мамандары осылай деді. Бірақ машина жасау өнеркәсібіндегі қазақстандық үлес әзірге 30%-дан аспай тұр. Ал дамыған мемлекеттерде бұл көрсеткіш 50%-дан көп. Мәселені шешу үшін қазір 2019-2030 жылдарға арналған саланы дамытудың кешенді жоспары әзірленіп жатыр. Басты мақсат – отандық тауар өндірушілерді қолдап, экспортқа негізделген өнім шығару. Әрине, өндіріске цифрландыруды енгізу де маңызды міндеттің бірі. Есть у нас примеры. Қазір кейбір жеке компаниялар өндірісті автоматтандырып, роботтарды енгізіп жатыр. Мен бірнеше кәсіпорындарды аралап, бір технологиялық кешен 50-80 адамды алмастырып отырған байқадым. Осылайша еңбек өнімділігін арттырып отыр. Әрі сапалы өнімге қол жеткізе аламыз.